Қайырлығын Ирбис телекомпаниясының тікелей эфиріндегі сенің күнін бағдарламасы сіздермен. Мен Жансая Нұрбекова, бүгін 9-шы қазан апта басы дүйсенбі. Жаңа апта тек жақсылығымен келсін, ойдағы жоспарлардың барлығы ретімен, сәтімен орындалсын. Бүгін ауа райы ерекше жылы әрі шуақты. Осындай мүмкіндікті пайдаланып, күзгі атмосфераны сезініп, серуендеп, табиғат аясына шығуға болады. Ал біз әдеттегіде алдағы 1 сағат бойы сіздерге позитивті көңіл-күй, тың ақпарат пен сырлы сұхбаттарды сыйлауға дайынбыз. Ал сіздер төмендегі нөмірлерге хабарласып, құттықтау тілектеріңізді, жылы лебіздеріңізді немесе сауалдарыңызды қоюға мархабат. Ендіше дәл қазір әсем әнді тыңдап, сергіп алайық, кейін бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Қабыл алыңыздар. Дорогие телезрители, рады вас приветствовать. С вами программа «Твой день». Мы работаем в прямом эфире. Звоните по номеру 557640. Поздравляйте родных и близких с днем рождения или с любой знаменательной даты. Также на нашем инстаграм-аккаунте irbis.tv каждый день выходит пост, где вы можете поздравить именинников, а мы будем читать ваши сообщения под конец программы. Ну а сейчас по традиции будем рассказывать, какими знаменательными событиями запечатлелся этот день в истории. Сегодня 9 октября отмечается Всемирный день почты. Впервые почтовое сообщение появилось около 5000 лет назад в Месопотамии для передачи информации. Люди, работающие в сфере почтовых услуг, вносят неоценимый вклад в развитие общества и экономики. Сотни тысяч почтовых отделений открыты по всему миру. Мы получаем посылки, письма, поздравительные открытки. Невозможно представить, какой огромный путь проделывают все эти предметы, сколько километров преодолевают, прежде чем попасть от адресата к адресату. Поэтому поздравляем работников почтовой связи с профессиональным праздником. Искренне благодарим вас, уважаемые работники почты, за ваш повседневный труд, сложный, но столь необходимый и важный. Ну а сейчас, дорогие друзья, давайте вместе посмотрим видеоролик о происхождении почты. Я құрметті көрермен, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Қазақ қолөнерінің жүздеген ғасырлық тарихы бар. Және оны үнемі қолданыста дамытып келе жатқан шеберлер де жетерлік. Солардың бірі шаһарымыздың үздік қолөнершісі Мелжан Сыздықов пен шәкірті Сымбат Жастілек бүгін студиямызға келіп отыр. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді ассалаумағалейкум деп бүкіл көрермендерге. Өте қуаныштымын шақырғандарыңа. Я біз де қуаныштымыз бүгін алтын уақыттарыңызды бөліп біздің студиямызға келгендеріңіз үшін. Енді мен жаңа бірден сұхбатымызға көшіп кетсек, жалпы енді сіз Павлодар өңірінің астабақ дейді ғой, иә, астабақты әкелушісісіз және қолөнерді дәріптеп жүрген шеберлердің бірісіз, иә. Өзіңіз қай жақтың тумасысыз және қолөнерге қалай келдіңіз? Өзім семейдің тумасымын, аягөз ауданы деген қазір Ұржар ауданы дейді, ауысып тұр ғой аяғымдар аудандар. Енді қолөнерге келгенім ол қанмен келді ғой деймін, сол бала кезімнен естігем. Мен атам осы шебер болыпты, одан кейін әкемнің қасында көріп жүрдім. Ол кезде 6 класс оқимын, үлкен ағаларым бар, әкем қасына бір көмекші керек болды қара жұмыстарды істеуге. Соны екі ағам ол үлкен болғаннан кейін менен ол өз беттерімен достарымен кете береді де, мен әкем қасында жүріп қалдым. Әкем не істейді, сол қарапайым жұмыстарын жауып беріп, ана сурет жасалғаннан кейін сызып беріп, сол енді содан болу керек, сол әкем сол қанынан деп ойлаймын өзім. Өйткені бір жерге барып жеке өзім ешкімнен үйренгем жоқпын. Бұл қаннан дарыған тағы, қаннан дарыған деп өзім ойлаймын солай. Өйткені енді әкеммен істегеннен кейін, қасында жүргеннен кейін енді әкең не істейді соны қайталайсың ғой. Балтамен балталай десе балталайсың, арала десе аралайсың, сүргілей десе сүргілейсің. Сосын ағаштардың әрбір өзінің бір құпиялары болады ғой, қалай қосу керек, қалай жалғастыру керек, қалай ұстау керек, ағаштың түрлерін танып білу керек. Сөйтіп сол өте үлкен көмек болды ары қарай жұмысыма. Ал енді мына өнерге астабақтарға мен келсек, қалай неден бастадым деп, ол институт оқып жүрген кезде мен диплом жұмысым болды. Дипломдық жұмысыңыз, иә? Иә, өйткені мен білмеймін ол астабақ деген. Ол кезде
жоқ қой, ешкім. Я ол кезде шынымен де қатты танымал болмаған. Ешкім жоқ, астамақ дегенде ешкім білмейді ол кезде. Сол кезде диплом кезінде барсақ маған астамақ сесіндер деп. Көрсете кетейікші осы орайды деп біздің көрермендерге қандай керемет ойлармен е өрнектерге. Иә, иә. Астамақ сесінде сосын мен айттым ол немене дедім. Осы ет дейтін қазақ болады десе. Оны енді библиотекаға барып кітаптардан қарасам ешқандай бір мәлімет жоқ. Технология жоқ. Қалай. Тек қана бір астамақ дейік, бір сөйлет болды. Оны енді екі астамақ сөйлеп, қасымда тағы да бір студентім бар, бірге оқып жүрген жігіт. Сол қайын жұртқа бардым. Сол қайын жұртты сұрадым атамнан. Осы астамақ істеген кісі бар ма деп. Сол бір ақсақалды айтты. Осы кезінде істеген деп аталарды. Барса ғана кісі әңгімеге жақсы екен деп. Тамақ істетіп қойып, екеуміз отырыс қойып, екі күн бойы сізге үйретті. 3-4 топшықты толтырдық. Сол бүкіл қалай жасалған, қандай ағаш, қалай тарихын бәрін, тарихын, қандай астамақтар болған түгелін айтып берді бізге. Сол өте қызықтар жіберді. Институт бітіргеннен кейін мен бірден шеберханаға арендаға алып, осыған кірісіп кеттім. Демек, бұған дейін ағашпен емес, басқа қолөнер түрімен айналыстыңыз? Жоқ, негізі ағашпен істей беретінмін, бірақ астамақ емес. Көбінесе мен ана художник оформитель еді ғой. Ана мектептер, офистер, солардың ішінде қабырғаға. Соны сурет салып сөйтіп келгенмін ол кезде алдында. Мынау астамақ қатты қызықтырып жіберді өте. Ағашпен жұмыс істеген керемет жақсы ғой. Сол бірден алып енді әр күнге дейін осы мен айналысып келе жатырмын. Қазір менің шәкірттерім бар, оқып үйреніп жатқан. Қазір институтта көп шәкірттер. Енді ары қарай тартып дамыту керек деп ойлаймын өзім мен. Керемет. Сымбат та сіздің шәкіртіңіз иә? Иә, екінші курс оқиды. Сымбат, қашаннан бері айналысып бастадың қолөнермен? Ағашқа деген махаббат қалай келді? Негізі мен оны бірінші курстан бастап институтқа түскеннен кейін уже қызықтыра бастады. Ағайды көрдім, ол мені үйретті, қызықтырды өте қатты. Қазір проектке дайындалып жатыр. Келесі жылы тағы да проектке қатысып. Тамаша. Енді ынтасы бар, үйренемін. Тырмысып жүрген бала ғой, ынтасы бар, жақсы. Енді ойлаймын енді келешекте, енді мен қашанға жүремін, келешекте енді интервью беріп Сымбат жүреді деп ойлаймын мен. Ары қарай жалғастырып. Демек, Сымбат, сен де болашақта осы өнер түрін қолға алғың келіп жүр, иә? Иә. Дәл солай. Айтып бере ғой. Жалпы қолөнердің қандай түрімен тағы айналысасың ағаштан бөлек? Ағаштан бөлек сурет сал. Сурет саласың, жаңа матамен бір нәрсе жасаймыз деп қадір сыртында айтып қалдың, иә? Иә. Матадан енді үйреніп келе жатқанбыз. Сол фартук тігіп, солай. Бір қызығы, қыздар мен жігіттер бір-бірінің енді мысалы мата дегенде қыз деп ойлаймыз ғой көбінесе қыздарды кетіп. Оларға бұл өте жақсы. Ертең үйреніп алса жақсы ғой ол. Үйреніп алса бір тігін машинасын алады да өзі бір тігетін нәрсені өзі тігіп сөйтіп алып отыр. Мүмкін болашақ әйелге үйрететін шығар. Иә, керемет, солай болғай. Енді бүгін өзіңіздермен қобдишай алып келдіңіздер, Сымбат айта ғой. Бұл сенің жасаған қобдишан? Иә, бұл шкатулка. Қанша уақыт кетті бұны жасауға? Идея қайдан келді? Өте ерекше негізі. Көрсетіп кетсем болар қолын алып. Мен бастап берейін. Бұл енді қобдишан біз енді пирамида деп айтамыз ба, көркі деп. Негізі олардың бәрі біздің оқушылардың ойлары. Мен айтам, бір әдемі қылса керек, бір біріне нәрсе қайталай бермейді қайта-қайта. Бір қобдиша ма, соны қайта-қайта қайталай алмайды. Өздерің ойланыңдар деген, өздерің маған ұсынады. Мұғалім, былай істей аламыз ба деп істей аламыз. Сол ерік бересіз, иә? Ерік беремін. Әрі міндетті түрде бала ойлану керек, міндетті түрде ойын шығару керек. Мен айтамын, интернетке қарамаңдар. Біреудің жұмысын қайталамаңдар. Ойланыңдар, өз ойланыңдар, шығарыңдар, қағазға салыңдар деп. Сол осы бір
оқушылардың несін, баттардың осын өзің ұсынысы. Керемет. Идеяны өзің ойлап таптың, я өзің істедің? Иә. Қанша уақыт кетті осындай бұйымды жасап шығуға? Бір айдан, бір айдай болып қалды. Енді мұнда асау шығу сабақ керек істейді ақырында. Иә. Ең басында неден бастайсыздар сіздер? Осы жалпы ағашты бұйым? Ең басынан ол ағашты таңдау. Ағаштың түрін білу. Ағашты қандай ағаш болады? Өйткені ағаштар жапырақ тектес, шыршап тектес ағаштар болады. Соны таңдау білу. Таңдау білгеннен кейін оның ылғалдығы бар. Оның кейін оның ағаштарын бір сау ағаш болады. Ол адам сияқты. Ауыр ағаш дейміз. Демек жақсы ағаштан да болады. Иә, оны жаттап алып, оны былай көріп, оны өңдеп, кесіп, дайындау керек бірінші. Оның бірінші ол қағазға түсіреді, бәрі ойларын. Кескін. Кескін жасайды, қағазға түсіреді. Кескін істейді, ойларын түсіреді, шаблон, эскиз дейді, соның бәрін шығарады, өлшемдерін бәрін шығарады, одан кейін барып ағаш таңдайды. Ең бірінші жұмыс ол. Өнердің, қандай өнер болса да, құрылыс болса да, сурет болса да, дизайн болса да, қандай жұмыс болса да, ол қағаз бен қарындаш қолынан басталады. Міндетті түрде қағаз бен қарындаш қолынан ұстай білу керек. Олар сурет сол білу керек, сызу білу керек. Онсыз мынандай туындылар болмайды. Керемет. Ол ең бастамасы сол ғой. Тамаша. Енді Мелжан аға, өзіңіз көп жылдардан бері шәкірт тәрбиелеп келе жатсыз. Университетте сабақ бересіз, иә? Айта кетсеңіз жалпы енді шәкірттеріңіз жайлы. 2008-де келдім институтқа. Павлодарға? Иә, Павлодарға 2003-те келдім мен. Институтқа 2008-де. Ол кезде кафедра. Құрам мұғалімдерді айтатын кафедра болды. Технология мұғалімдеріне. Ол кезде бала көп болды. Шеберхана бар жақсы. Балалар енді мына жұмыстарды көргенде қызығып кетті. Қызығып кетіп, көбісі енді бірінші жылдар өте қатты қызықты. Шеберханадан шығара алмайсың. Сабаққа бармай қойдым, басқа сабақтарға. Одан кейін оны үшінші курстан бастап, бір студент бастап, Асылбек деген ұлы маған айтты. Мұғалім, мен шеберхана ашқым келеді, ауылда тұрамын деп. Қорқа қорқайтын, мен енді ұрсама деп, мен ой, шеберхана ашсам, мен саған көрсетемін, түсіндіремін деп, қандай саған керісінше бағыт бағдар беріп. Бағытты, иә, бағыттама беріп, пышақтарды дайындап, қандай саған инструменттер керек, қандай саған станоктар керек деп, сол бағыттап беріп. Оған кейін жыл сайын бір шеберхана, екі шеберхана ашыла бастады. Керемет. Енді қазір айтсақ, Павлодарда 5-6 шеберхана тұр. Павлодар облысында тағы да 5-6 шеберхана, одан кейін Шымкентте, Таразда, Таразда балалар да оқыды ғой. Қыздар да оқыды. Қыздар да жақсы жұмыс істеді ағашпен. Енді маған хабарласып тұрады. WhatsApp-пен фотоларын жібереді. Мұғалімдер, мынаны істеп едім, қалай деп, бағалаңызшы деп. Тамаша. Демек, шәкірттеріңіз қолөнерді табыс көзіне айналдырып, жалғастырып келе жатыр, керемет, тамаша. Сымбат, енді өзің айта кетсең, сенде қалай болып жатыр, сұраныстар көп пе? Қандай бұйымдарды көбінесе жасайсың ағаштан? Негізі ағаштан астабақ, қуыршақтар ағаштан жасайтын. Ағаш дайындағаннан кейін уже көріне бастайды. Сол кезде бояп, ақындап уже келтіреміз. Иә, Мелжан аға, сіздер көбінесе қазақи дәстүрдегі қолөнер бұйымдарын жасайсыздар, бұған не түрткі болды? Негізі былай ғой, Павлодарға шақырған себебін айтайын мен. Мен өзі Көкшетауда жұмыс істеймін. Семейден Көкшетауға көштіңіздер, одан кейін барып Павлодарға шақты. Көкшетауда үйлендім. Соны 2005 жылдығында бір көрме тұрғанда, ол 2001 ғой дейін. 2002 ма, 2001 жылдары бір ақсақал келді, осы Павлодардан, ой, баланың өнерін жақсы екен. Мана қазақ өнері құрып барады, соны дамыту керек. Павлодарға келсең қалай болады?
күйіз пәсер бере алмайын деп айта алмайын. Бірақ жағдайында сұрақ көмектесем, балаларға келсем, осы шеберхана ашсам, үйретсем, өйткені шеберхана алаңға шықсақ, қазақтар тұрады бірін саран. Оның домбырамен шапан көрпе, құрақ көрпе, одамасқа біз өлеріміз жоқ сияқты. Сосын ары ойланып, бері ойланып, әйелім айттым, осы шақырылдан барасың ба деп. Барып көрек деді. Сөйтіп 2003 жылы осында келдік балаларға. Бірінші бір жігіттермен істеп көрдім, бір частный фирмада, ИП-да. Олармен онша болмады. Олар 2008-де менеге шақырды институтқа. Сабақ беруге, деген шақырттар беру. Оларға технологиядан үйрететін мамандық керек болды мұғалім. Менде үш образование бәрі келіп тұр. Содан мен 15 жыл болды. 15 жылдың ішінде енді шақырды ғой балаларға үйретті. Енді соны ойладым, нағыз үйретін жер балаларға педагогика екен. Балалардың педагогика. Шынымен де мұғалімдер тәрбиелейді ғой бұл. Енді бұлар болашақ мұғалімдер. Өйткені бұлар қазіргі балалар қалай? Бәрі қолында телефон, интернет. Бұлар болашақ мұғалімдер ертең мектеп қабырғасына барғаннан кейін балаларын мектеп қабырғасынан үйрете бастау керек, дәстүрдің бәрін айтып, қандай ыдыс аяқтарын, дәстүр мынау ағаштар жарғышымыз, бұл кәдімгідей өзінің несі, өзінің тарихы бар, өзінің дәстүрі бар қала. Соны түгел ары қарай дамыту керек. Егерде сонда ғана біздің қазақ өнерін, қазағымыздың өнері кішкене шыға бастайды, әйтпесе енді неге біз қазақтың өнерлері болмайды, неге бутиктерде, магазиндерде неге біздің қазақтың сувенирі тұрмайды, кәдесый заттар тұрмайды, неге біз Қытайды үйіліп қалған? Қытайдың заттары, басқа елдің заттары, неге біздің қазақтың өзімізді неге сыйламаймыз, өзімізді неге өзімізді нәрсемізді шығармаймыз, соны неге насихаттаймыз, неге басқа ел қызығып бізде соны алмайды? Оның бәрін шығаратын не мына жігіттер. Жастардың қолында, иә, барлығы. Әрине жастардың қолында. Керемет. Негізі менің ойымша, қазіргі кезде жалпы қазақтың этностилі дамып келе жатқан сияқты. Өйткені қазір мысалы этностилдегі ыдыс аяқтар дінда бағасы енді көңілге қонымды деп айтпаймыз, қымбат, иә, бұл. Жоқ, сондай қымбат емес. Мысалы қазір Астана істеп жатқан бүкіл облыста астанақ сервистер қазір ЧПУ деген санақ шықты. Жылдам істейді, мысалы көпті, сол станок істейді, одан кейін оның бағасы арзанды. Енді мына станоктар неге қымбат? Өйткені мынау кішкене қиындау. Мына қошқардың бастары бар. Стиль жағынан қиындау, иә? Станок істей алмайтын жұмыстар бұл. Бұл тек қолмен жасалады. Қолмен жасалады нәрселер. Сонда бұл қымбаттау. Ал егерде қазір дүкендерде тұр, өте арзанға тұр. Өйткені ЧПУ станок ол көп. Айта кету керек осы орайда құрметті көрермен, жалпы енді Мелжан Сыздықов шеберіміз, енді қолөнер шебері. Сіздер станоксыз жұмыс істейсіздер. Қолмен, иә. Сол жағы қалай, өздеріңізге қиын емес па? Уақыт жағынан. Біріншіден ол баланы тәрбиелейді. Баланы екіншіден емдейді. Төзімділік жағынан тәрбиелейді. Екіншіден емдейді. Мынау жүйке тамырларын емдейді, бұлар шыдамды болады, шамды болады, сосын сабырлы болады. Әрине ол қолмен істеген нәрсе ол жақсы, мен оларға айтам, телефон, интернет ешқайда қашпайды. Қолмен жұмыс үйреніңдер, ешқайда қарамаңдар, қағазға түсіріп салыңдар, ойларыңды шығарыңдар, ары қарай дамытыңдар. Интернет сендерге жай бір мәлімет алуға ғана керек. Бос уақыттарында отыруға болады. Соған міне қазір жақсы келеді студенттер. Бірден киімдерін ауыстырады. Бір сағат бос болса, басқа сабақтарын бөледі. Уақыттар бос болса, бір сағат жұмыс істеп, басқа сабақтарына барып береді. Сосын сабақтан кейін келеді, сосын айтады, мұғалім үйге бару керек, автобусым барын дедік әрине. Керемет.
Армин қарай қазір сұхбатын жалғастырақ, бірақ бір ән тыңдап серігі болайық, е? Құрметті көрермен, қазір назарларыңызға музыкалық үзіліс болсын, кейін бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қолөнер шеберлері Межан Сыздықов және Сымбат Жастүлеков шәкірті, е? Енді Армин қарай сұхбатымызды жалғастырайық. Осы жерде осындай сұрақ қойғым келіп отыр, енді шәкірттеріңіз көп деп жатсыз, е? Ағаш бұйымдарына мүмкін бір сайыстарға қатысатын шығар, мүмкін енді Сымбат айта кетсен, 2 жыл болды, е, айналысып жүрген? Иә, 2 жыл болды. Қазір енді Астанада сайыстар болады, әрлеу деген. Соған дайындалып болады. Жасап отырмыз. Дайындалып. Айта кетсеңіздер, толығырақ өрлеу деген? Өрлеу деген жастардың 30-27 жасқа дейін жастардың ол сайысы өте. Республика деңгейінде өте көп жастар қатысады, бүкіл Қазақстанның жастары. Ол ең маңызды, ең үлкен, ең беделді сайыстың бірі. Оған жақсы дайындалу керек, өте қатты дайындалу керек. Соған қазір мен Сымбатты дайындап жатырмын. Сымбат, сосын кім бар? Тағы бір қыздардан бар дейік. Иә. Оны басқа маған дайындап жатыр. Сол мәселе, Сымбатқа айтамын, мәселе орналасу емес деймін. Мәселе тәжірибе. Мәселе барып, тәжірибе жинап, көріп, қатысып, үйрене бер. Өйткені бұл әлі жас қой. Ол тәжірибе қалай жинайды? Осы барғандан, көргеннен, қатысқандан мәселе ойбай, мен барып міндетті түрде орын аламын деп ойламау керек. Иә, ең бастысы қатысып келу, иә? Иә, әрине. Тәжірибе жинау. Көріп келу, қатысып көру, көру керек ол, қатысу керек. Әйтпесе бір орында тұра бересің. Пока айтамыз ғой, мүмкіншілік болып тұрған кезде соның бәрін пайдалану керек. Біз көмектесеміз, біз жібереміз, дайындаймыз деп. Иә, сіздер бағыт-бағдар бересіздер, ары қарай шақыртатын өздері қалай алып кетеді. Сол үшін біз ақша аламыз. Еңбек ақыл аламыз сол үшін. Сымбат, енді сайысқа дайындалып жатырсың. Қандай қолөнер бұйымын ұсынасың бұл сайысқа? Тайқазау. Иә. Оның астына қоятын ыдыстармен, кеселермен, оюлармен кеселер. Сондай бар. Керемет, тамаша. Дайындап қойған шығарсың, е, қазір? Дайын. Керемет. Енді қолыңызда ұстап отырсыз, е, осы жайлы айтып кетсеңіз, бұл бұйым жайлы. Бұл бізде қымыз сапыратын. Иә, сапыратын. Онымен қымыз құяды. Қымыз құйып, оюлармен. Әлгіз, мен жігіттерге түсіндірем ғой, бет байып. Мына, неге мына осындай бұл? Пішін осындай. Иә. Неге екеу, мағыр, неге керек? Бізге де қызық болып тұр, шынымен айта кетсеңіз. Иә, оны көп білмейді ғой. Мен алдында қараған кезде ойлайды, мына жерде тағы да сақиялар болатын. Мына жер ілінген, ары бері жүріп тұратын. Енді мына балалардың жұмысы, оны біз істейміз. Сөйтсек мына қымызды келіндер сапырады екен. Ылғида бүкіл сапырған сайын қымыз дәмді болады. Сосын мына бұралар қымыз сапырғанның несіне ана май не деді ғой, сол қаққан сияқты. Қымыз майы, сосын ойлаймын, бұралар неге керек, сәндік келмейді. Сөйтсек ана бізде келіндер бай ғой, атасының атын айтпаған, атасына алдынан өтпеген, атасына сөйлемеген. Жақтарып жатқан атасына қымыз дайын болады. Қымыз дайын болғаннан кейін бит-бит қалтынан сарт-сарт түсіреді екен. Сол үшін жасалған, е, демек? Енді былай қарасаң мұнда намек қой. Әй, тұрсаңшы, қымыздың дайын болды деген сияқты. Сондай бір тарихы бар екен, өзінің. Одан кейін қымыз көбінесе қайнан істеледі ғой. Қайнан істеледі, мынандай иірме дейді мына. Айналдырып. Сосын әрі қалай, біз қошқар басымен әшіп келедік. Өте ерекше шынымен. Сосын мына сылдырлап не отырған кезде мынандай сақиналар. Ол үйдегі шайтан пәлелерді үркітіп қуады екен. Өйткені біз қазақ айтады ғой, ақ төккендер, ақ шашпандар деп.
Ешқасында. Ана қазанның бетін, қымыздың бетін ашып тастап кетпеген. Қымыздың астына құйған кезде астында тағы да бір солап, бір тамшын жерге түсірмеген. Я дұрыс айтасыз, қазақ халқы ырымшыл халық және әр мысалы бұйымын өзгеше бір мағынаға ие, ерекше мағынаға ие. Ал енді мынау енді мынау ойылдар атты айтып кетсем, иә, айтып кетсеңіз. Енді ойылдың өз бір тарихы бар. Ол қайдан шыққан көп енді біле қоймайды. Енді біз мұсылмандыққа кірмей тұрған кезде, енді қазір археология қазбаларын қарасаң, біздің түнерге шыққан бұйымдардың бәрі мүсіндеп істелген, мысалы. Маралын, аттын, құстын, бәрі көбінесе, егерде ойылар болса, мынандай сызба дейді, айналма дейді, немесе ирек дейді. Әр ойылдың есімі бар, иә? Иә, сонда ирек дейді. Қарапайым ойылар болған. Одан кейін мұсылмандыққа кіргеннен кейін, мұсылмандыққа қабылдағаннан кейін, мұсылман Құран бойынша затты, адамды, құсты бейнелеуге болмайды. Тыйым салынды. Сол кезде бізде мынау қаз мойын. Сонда оюлар пайда болды, иә? Пайда болды. Қаз мойын. Демек оюдың шығу тарихы құстарға байланысты, иә? Қошқар бас, қаз мойын, ат бас, түйе табан деген оюлар пайда бола бастады. Ол егерде мынаның бәрі мүсін емес, бірақ қаз мойын деп айтамыз, қошқар мүйіз деп айтамыз, ат бас, түйе табан деп. Енді ол ойларды қарасаң, қазір бүкіл жерде бар ол. Ағашта да бар, киізде де бар, шапанда да бар. Егерде ол ойлардың мағынасы қайдан пайда болған, дұрыс одан пайда болды. Енді мүсін деген қазір енді сонда қатты заң жоқ шығар, сонда неге мүсін деп айтады. Бірақ негізі бар. Ана намаз оқитындар бізге келіп бастап алған кезде қошқар бас болмасын. Сөйтіп не дейді, иә? Иә. Мына қошқардың басы болмасын, қарапайым болсын деп. Ал енді көбі оған көбі қарамайды енді көбі. Бірақ қошқар басы астабақты жақсы көреді. Міндетті түрде қошқардың басы болу керек. Астабақта осы қошқар бас, қошқар мүйіз болу керек, иә? Жоқ, міндетті түрде емес. Оны бұл қайдан пайда болды? Ол 2000 жылы, 2001 жылы мен үлкен бір көрмеге қатыстым. Сол кезде астабақтар, көкшетауда астабақ істейтін көп, ерекше астабақ шығару керек болды. Содан пайда болды. Содан пайда болғаннан кейін бұл өте қатты бағаланып, қатты дарып кетті, дамып кетті. Демек, креативті сол кезде сіз қостыңыз, иә? Иә, иә, иә. Барлығының астабағы сондай бір қарапайым, сіздікі ерекшеленді, иә, бірден көзге түсті. Сол көшті 2000 жылы мен шығардым, осы қошқар, 2001 жылы қошқардың басын. Ойладым, мен көрмей қасқан, қасам болды қарапайым. Жоқ, ол бір кеткеннен кейін ұсыныс пайда болды, тек қана қошқардың басын сұрады. Сұраныс пайда болды, демек сізге? Өте қатты пайда болды, енді мынадан біз құтылмаймыз. Керемет, енді тамаша, осыдан басталды дейсіз, иә, басталды. Енді Мелжан аға, қазіргі таңда сұраныс қалай болып жатыр? Жалпы осы астабақтарға болсын, басқа бұйымдарға? Қазір сұраныстар бар, кішкене азайды. Неге азайды сұраныстар? Өйткені шеберлер көбейді екен салатын. Оның үстіне шипу станоктар қосылды. Бәсекелестік арта түсті, иә? Бәсекелестік өте дамыды. Енді бірақ біздің өзіміздің ұсыныстарымыз бар. Бізді білетін, тек қана бізден ғана алғысы келетін. Сосын айтады, мына шебердің қолынан алғымыз келеді деп. Маған айтады, шәкірттерін жасамасын. Тек қана сіз жасаңыз, иә? Енді сол айта алмаймын енді жоқ деп. Бірақ бар. Бірақ енді жалғыз астабақпен ғана емес, тағы да біз басқа нәрселерді істей береміз. Сымбат сақталым қасыма қазір бесік келіп жатыр. Сосын сандық келіп жатыр, қобдишалар. Одан кейін қазақтың дастарханы сол. Дастархан, есік.
Талант, ты вот там сказал, талант, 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 имбир, да, ну сама. Ол адамның қолына келетін бір іс негізі. Ал нағыз дарын, ол тума дарын деген бол, тума. Ана ата бабадан келген тума. Қасиет қонған, иә? Иә, қасиетпен. Және үйренген, қолданған. Еңбектің арқасында. Иә, шәкірттің ұстаздың арқасында. А бірақ нағыз дарын ол еңбек. Ол білім, өнер, еңбек. Тағы да еңбек, тағы да еңбек. Ол көп тек қана еңбек қана адамды нағыз дарынды қылып шығарады. Өйткені ол бір нәрсені үйреніп алып тастап кетсе, өте дұрыс айттыңыз аға. Ол сол қалай үйренді, ол солай қалады. Егер де нағыз мына енді мен сыматтарға сенемін. Бұлар бұны бастағаннан кейін оны тоқтатпай алып кетеді ары қарай. Енді Құдай қаласа, бір 10 жыл, 5 жылдан кейін сіздің жолыңызды басып, қуалап, иә, осы эфирде сымбатты тұрған шығар. Солай болғай, сымбатты шығармен саған жолын берсін, ұстазының. Енді мен 60-та келдім, қашан келдім жүрегім. Керемет, осы жасыңызға дейін қанша шәкірт тәрбиелеп, енді еңбек көзіне айналдырып отқандар да баршылық, иә? Ой, өте көп. Мен жаңаға енді жастарға қандай ақыл кеңес бересіз? Осы істі жаңаға нақ бастап жатырмын. Енді жастарға мен айтқым келетіні, еңбектеніңдер, үйреніңдер. Өйткені неге? Интернетке сене бермеңдер. Ол ешқайда қашпайды. Қолмен жұмыс істеп көру керек. Егер де ынталарың болса, ары қарай дамытыңдар. Қазақтың өнерін ары қарай насихаттаңдар. Дәріптеп, насихаттап, ары қарай таратыңдар деп айтқым келеді. Өйткені қазақ болғаннан кейін енді мен көп жерде жүрдім, Ресейде жүрдім, көрмелер көбіне қатыстым. Әсіресе Ресейдің көрмелері, шеберлері керемет. Өзбектердікі керемет. Қолдарынан бал тамған. Қолдарынан керемет жұмыстар, керемет. Сонда мен ойлаймын да, соны біз оларды асып кетпей қояйық. Бірақ солардың қатарына, солардың қатарына, солардың деңгейлеріне кішкене жетсек, онда мен ойлаймын, өзі бір арманды, өзі орындайын шығармын балаларды алдында. Керемет, шынымен, мен жаңаға сіз қолөнер шеберісіз. Сонымен қатар шәкірт тәрбиелеп, қазіргі жастарға енді қазақ халқының осында қолөнер шеберлерін насихаттап, дәріптеп жүрген жандардың бірісіз. Енді бүгін біздің студиямызға келіп, осы қолөнердің қыр-сыры жайлы айтып бергендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Енді сымбат, саған да сәттілік, сайыстан жүлделі орынмен орал. Қолөнерді осылай дамытып жүре бер. Ал қазір тікелей эфирді пайдаланып, сымбат, сен де тілегіңді айта кетсең болады? Негізі көп еңбектену керек. Көп еңбектенсен, ақшаң да болады, төлі болады деп ойлаймын. Барлығы еңбектің арқасы дейік, иә? Керемет. Енді сіздермен әлі де кездесеміз деген ойдамыз. Бүгін студиямызға келгендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Еңбектеріңіз енді өрге жүзе берсін, шәкірттеріңіз көбейе берсін, және қолөнерді осылай дамытып жүре беріңіздер. Керемет. Я құрметті көрермен, жаңа ғана бүгінгі қонақтарымызды шығарып салдық, ал қазір бізде шағын ғана жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Я құрметті көрермен, күндеріңіз Ербис телекомпаниясымен жақсы өтсін, ал біз әдеттегідей Инстаграм парақшамызға келген арнайы постын астындағы хабарламаларды бірге оқиық. Роза Жомарт қызы жазыпты. Бауырым Ғанидің туған күні, Алла екі дүниенің бақыты нәсіп етсін, бала шағасының қызығын көрсін. Қайырлы күн, Ербис.
Бүгін жолдасым Азаматтың туған күнім. Жан-жарыма жұмысына табыс тілеймін. Сен керемет әкесін. Біз сені жақсы көреміз деп тілек жолдапты біздің арнайы постымыздың астына. Ал қазір енді құрметті көрермен РБС телекомпаниясының атынан бүгінгі туған күн иелерін бізде шын жүректен құттықтаймыз. Сіздердің құрметтеріңізге бір жақсы ән тарту етек туған күнге қабыл алыңыздар. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Ал біз сіздермен ертең дәл осы уақытта қайтадан жүздесетін боламыз. Эфир тізгінінде болған мен Жансая Нұрбекова. Аман сау болыңыздар.